Сан-Тропе және Майами дегідей жағажайлары бар. Монако және Лас-Вегастағыдай казинолары бар Қапшағайға келдік. Қапшағай қаласы, халқы 59 мың адам. Қазақстандағы құмар ойындар ойнатуға рұқсат етілген екі қаланың бірі. Қапшағай халықтың ең көп демалатын жерлерінің бірі болып саналады. Даңқ аллеясында серуендеп жүргенде Темірәлиев Қырықбай ағамызды кездестірдік. Ағамыз Қапшағай бөгетінің пайда болу тарихы жайлы айтып берген еді. Бұл енді 60 жылдары көтерілген мәселе, Димаш Ақмешқонаевтың бастауымен осы мына аллеяны бөгіп, мына жерде үлкен жаңа құрылыс жасап, платина жасап, сол мына ГЕС салып, осы жақта аумақты бәленбай 1000 гектар жерді жаңа игеріп, сол ауыл шаруашылығын Алматыға енді ауыл шаруашылық өнімдерін беру үшін сол Қапшағай ГЕС-ін салу туралы шешім қабылданған. Соны енді ол кезде өздеріңіз білесіздер, біз бәріміз Мәскеуге бағынамыз. Соны жаңағы Мәскеудің келісімен сол Ленинградтан жаңағы нелер келеді, осыны шешім қабылдайтын адамдар келеді. Проектировщиктер келеді, комиссия. Солар келеді, енді мына жерде ол кезде мына көлдің астында қалған әлі ескілердің ілдеген ауылдық жер болған. Содан шығады, енді осы жердің бәрін аралап көреді жан жағын, көлдің ар жағын, бер жағын. Соның кейін енді ары көп жүрген жаңа шаршап, біреу ішінде үлкені жаңа қалып кеткен болу керек. Сонда жаңа түсіне осы жерде керемет жаңа үлкен ғимараттар бой көтерген жас қала түсіне кіреді. Соның кейін мысалы ол кісі жаңа үлкен проектировщик екен, осы жерге қазы қағып кеткен. Соған жориды да. Содан міне қаламыз 70 жылы жоғары советтің несімен, указымен 9 үйінде Қапшағай қаласы деген атақ берілді. Құрметті достар, біз Қапшағай қаласына келіп отырмыз. Даңқ аллеясында мұнда өте әдемі жастарға өте керемет, үлгі беретін мұнда осындай заттар бар. Қазір өзіміз бәріміз осы аралап көреміз. Қапшағай жастар саясаты ресурстық орталық қызметкерлерімен амандасып, жұмыстары туралы әңгімелесті. Сосын жергілікті абыройлы ардагерлерінің біреуіне кіріп шықтық. Біз жұмыстан бос уақытымызда Ұлы Отан соғыс ардагерлері бар, еңбек тыл ардагерлері бар. Солардың үйлерін аралап, оларға жастардан қандай көмек қажет, қандай жұмыстары бар үйінде істей алмай жатқан. Солар туралы ақпараттар жинаймыз дағы, еріктілерді жинап, оларды жаңағы үй-үйге бөліп, соның кейін отын жару, аула тазалау, үйін ағартып беру, краскілеп беру деген сияқты жұмыстарды атқарамыз. Біз қазір сонда қай жаққа баратырмыз? Қазір біз үйде Ұлы Отан соғысының ардагері Максимов Александр Дмитриевич деген кісі ардагеріміз тұрады. Бұл үйде біз айына екі рет болып тұрамыз. Ақпан айында мысалға жаңағы арнайы дабыл түймесі бар телефон бердік. Одан кейін Жетісудың жауынгер, жеңімпаз жауынгерлер атты кітап келіп табыстап кеткен болатынбыз. Одан кейін жаңағы бос уақытымызда келіп ол кісімен әңгімелесіп, көңілін көтеріп, бірге отырып тарихын тыңдап деген сияқты. Барлық ардагерлермен сондаймыз.
Қапшағай қаласының тағы бір танымал тұрғыны, ақын Алтынша Жақиянова апайымызды кездестіргенімізге риза болдық. Сөйлемей тілім басқаның, ақылды болсын жастарым, мына бейбіт заманда ашық болсын аспаның, әлемді әнмен тербесін, көңілді шаттық кернесін, кемшілік жасап жастарым, болмасын еш елгесін, өсіп өніп өркендеп, өнердің төрін төрлесін, жастарым жайнап жарқылдап, еш жамандық көрмесін, бір-біріне сүйеу боп, өмірден тапсын теңдесін, бір жағыдан бас шығарып, береке бірлік өрлесін, білімнен жанған сәулелі, шырағы жарық сөнбесін. Жастар, сендер еліміздің болашағысыңдар. Еліміздің болашағы сендердің қолдарыңда. Сендер жігерлі болыңдар, намысты болыңдар, және әділ болыңдар. Сен алашұлысың, сондықтан сен ең бірінші тілін сақтауың керек. Тіліңді сақтағаның, салт-дәстүрін сақтағаның, еліңді сақтағаның болып есептеледі. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаратын береке бірлікте болыңдар. Сонда ғана сендер бәрінде жеңесіңдер.